Астананың көп балалы отбасылары үшін балабақша ақысы арзандамайды. Алматы әкімі Байбек 3-4 баласы бар отбасыларға жеңілдік қарастырамыз деп уәде етсе, елорданың балабақша проблемасын жекеменшік сектормен шешпек. Ол үшін басқаладағы білім басқармасының басшысы кәсіпкерлерді өз кабинетіне шақыруға дайын екен. Елімізде 375 мың балдырған балабақша кезегінде тұр қазір. Бұл дегеніңіз, онсызда толы 3 мыңнан астам балабақшаға тағы 100 баладан орналастыру керек. Айқын дефицит. Сондықтан ата-аналар жекеменшік бақшаға мәжбүр. Бұл балабақша ашқан кәсіпкерлер табысқа белшеден батып отыр деген сөз емес дейді иелері. Мына пәтерді жалғалудың өзі 350-400 мың теңге шамасында. Білікті тәрбиелеушілер жалақысы 100 мыңнан кем емес. Баланың тамағы, жарық пен су тағы бар. Ойлап көріңізші, 4 бөлмелі пәтерге 30 баладан қабылдасақ та табыс көп емес. Астананың сол жағалауындағы элиталы пәтерде орналасқан бұл балабақшада әр балаға 50 мың, және бұл бас қаладағы орта баға. Ал Алматыдағы мына зәулім бақша иелері балабақша бизнесінің басқа қиыншылықтарымен бөлісті. Коттеджді талапқа сай ету, бітпейтін құжат пен су құбыр тартудың өзі бас қайғы болған. Әрине, қазіргі кезде біздің қазіргі кезімізде құжаттардың түрлері көп. СЭС-тан болсын, өрт сөндіруден болсын. Көптеген құжаттар жинау қажет болды. Оның бәрін уақыт кетеді екен. Яғни жекеменшік балабақшалар баған арзандатпайды. Ал үйінде 3-4 баласы бар ата-аналар үшін бұл жалақыны түгел бақшаға берумен тең. Сондықтан Алматы әкімі көп балалы отбасыларға жеңілдік қарастырамыз десе, Астана тарапы тек жекеменшік балабақшаларды көбейтуге көшкен. Тіпті білім басқармасының басшысы кәсіпкерлер үшін кабинетінің есігін айқара ашыпты. Хочу через средства массовой информации. Балабақша ашуға ниеттенген кәсіпкерлерді әр бейсенбі күні өз қабылдауыма шақырамын. Жер таңдау, су тарту, жарық, талаптарға сай құжаттар әзірлеу жағынан көмек көрсетеміз. Қазір Астана мен Алматы балабақша күткен балдырғандар саны жағынан көш бастап тұр. Рекордтық көрсеткіш оңтүстік Қазақстанда да тіркеліпті. 50 мың арыз жатыр. Ал жауапты органдар 2020 жылға дейін Қазақстандағы барлық бала балабақшаға баратын болады деп уәде етіп отыр. Әлешім, Нұркен Тоқмұрдин, Лаура Жанғабылова, Информбюро, Астана.